Армысыздар. Атаулы әлеуметтік көмек өздеріңізге белгілі мемлекеттің қаржылай қолдауы аз қамтылған отбасыларға тиесілі. Бұл күнкөріс деңгейіне және үйдегі азаматтардың табысына байланысты. Отбасының әр мүшесіне үйлестіріледі. 2021 жылы 990 мыңнан астам адамға атаулы әлеуметтік көмек берілген. Соның ішінде атаулы әлеуметтік көмектің ерекшелігі мемлекеттен қаржылай қолдауына мұқтаж отбасылардың мектеп жасына дейінгі балаларына кепілдендірілген әлеуметтік пакет қарастырылған. Дегенмен осындай көмекке мұқтаж тапсырғысы келетін адамдарға түсінікті болу үшін ең алдымен атаулы әлеуметтік көмектің аясында әлеуметтік пакет табысы төмен отбасыларға 1 жастан 18 жасқа дейінгі балаларына беріледі. Атаулы әлеуметтік көмектің өзі 2 бөлімнен тұрады. Біреуі шартты және шартсыз. Шартсыз атаулы әлеуметтік көмек отбасыда тұрмысқа қабілеті жоқ, яғни жұмыс жасай алмайтын адамдар кіреді. Мысалы, анасы 3 жасқа дейінгі немесе 2 жасқа дейінгі бала күтімде отыр, ал жолдасы мүгедек болған жағдайда ол шартсыз. Шартты атаулы әлеуметтік көмек отбасыда жұмысқа қабілеті бар адам болса, табысы аз болған жағдайда ол шартты атаулы әлеуметтік көмек алады. 2022 жылы Қазақстан күнкөріс деңгейі 70% болып есепке алынды. Атаулы әлеуметтік көмекті 70% күнкөріс деңгейімен қалай есептейміз? Атаулы әлеуметтік көмекті біз қалай есептейміз? Анасы декретте отыр, әкесінің айлығы 60 мың, 3 баласы бар, жалпы отбасы мүшесі 5 адамнан құрайды. Табыс көзі 60 мыңды 5 адамға бөлеміз, 12 мың шығады. Күнкөріс деңгейінде көрсетілген суммамызбен 12 мың теңгемізді алып, соның айырмашылығын әр адам басына төленетін болады. Сонымен қоса, оның ішінде 1 жас пен 6 жасқа дейінгі балаларға айына 1 рет азық-түлікпен әрбір 90 сайын тұрмыстық химия жиынтығымен қамтамасыз етіледі. Ал 6 мен 18 жасқа дейінгі балаларға, яғни демек мектепте оқитын балаларға жылына 1 рет мектеп формасы мен оқу құралдары және мектепте күніне 1 мезгіл ыстық тамақ беріледі. Және де қоғамдық көлікте 50% жеңілдігі болады. Құжат алған күннен бастап 2 жұмыс күн ішінде өтініш берушіге тексеру жүргізіледі. Оның нәтижесі бойынша әлеуметтік көмек көрсетуге өтініш берген адамның отбасының материалдық жағдайы туралы акт жасалып, көмекке мұқтаж немесе мұқтаж емес туралы қорытынды дайындап, уәкілетті органға жібереді. Атаулы әлеуметтік көмекті тағайындалған немесе тағайындалмаған туралы толық мәліметті электрондық түрде анықтама шығару арқылы көруге білуге болады. Алдағы уақытта осы видеоны мен ұсынамын.